COVID-19 қазір Еуропада тез таралып барады. Кәрі құрлықта вирусты жұқтыру қаупы орта деңгейден жоғары деңгейге дейін көтерілген. Осы ретте Еуроодақта кризисті штаб құрылатын болды. Құрамына одақ комиссарлары кіреді. Олар дағдарысқа қарсы және профилактикалық шараларды үйлестірумен айналысады. Қажет болса, шекарада бақылауды күшейтіп, эпидемияның экологиялық салдарымен күреседі. Жалпы осы Еуроодақтың туризм саласы бір ғана қаңтарда 1 миллиард еуродан қағылды. Вирус кәрі құрлықтың қоғамдық өміріне көп өзгеріс әкелді. Берлинде ірі туристік көрме өтпейтін болды. Бұған дейін желіде Германияның ішкі істер министрінің неміс канцлері Ангела Меркельдің қолын алмай қойғаны қызу талқыланған еді. Бұл оқиғаны екі саясаткер де соңынан күлкіге айналдырды. Алайда қауіптің күшеюіне байланысты Швейцарияда қол алысу арқылы сәлемдесуге тыйым салынды. Францияда президент ел ішіндегі сапарларын уақытша тоқтатты. Қазір кәрі құрлық бойынша Италияда жағдай ушығып барады. Мұнда соңғы тәулікте індеттен 34 адам көз жұмып, марқұмдар саны 52-ге жеткен. Сөйтіп Италияда вирус құрбандарының саны 3 есеге артып отыр. Мен арба жүргізушісімін, сондықтан адамдармен көп жұмыс істеймін. Шетелдіктер тасыйм, үрей бар, алайда амал жоқ, бұл менің жұмысым. Римнің Виа ди Кондотти көшесінде қымбат дүкендер көп. Мұнда үнемі адамдардың қарасы мол болатын. Алайда қазір келушілер саны азайған. Қорыққандықтан бетпердені шешпей жүретін болдық. Бұл Еуропадағы жағдай. Ал Азияда, мәселен, Жапонияда сақтық шарасы ретінде мектептер жабыла бастады. Сабаққа бармаған балаларын қарайтын ешкімі жоқ ата-аналарға жұмыстан қалған үшін сөгіс жарияланбайды. Керісінше ақшалай көмек көрсетіледі. Одан бөлек күншығыс елінің билігі вирусқа тексеру сараптамаларын жүргізуге кететін шығындарды мемлекеттік бюджет есебінен өтейтін болды. Жалпы бір сараптамаға орташа 150 доллардай кететін көрінеді. Сондай-ақ Жапон билігі коронавирусқа байланысты сұраныс төмендеуінен зардап шегіп отырған жекеменшік бизнеске көмек көрсетуге уәде етті. Біз коронавирустың әлем экономикасына, соның ішінде Жапония экономикасына әсерін бақылап отырмыз. Төтенше жағдайлардың екінші пакетін дайындаймыз. Ал Австралия вируспен күрес тиімділігін арттыру үшін биологиялық қауіпсіздік туралы заңды қолданатын болды. Ол 2015 жылы қабылданған еді. Бұл заң індетті жұқтыру мүмкін деген адамның кейбір орындарға баруына тыйым салады. Мәселен, ірі спорттық шараны алатын болсақ, онда күдікті науқастардың жүргені қауіпті күшейтеді. Биологиялық қауіпсіздік туралы заң сондай қадамды үй жағдайындағы карантинге жатқызуға мүмкіндік береді. Ал оңтүстік Корея билігі коронавирустың таралуы сыни кезеңге жеткенін айтты. Осы ретте президент үкімет отырысын өткізіп, шенеуніктерге төтенше жағдайға дайын болу керектігін ескертті. Сондықтан барлық үкіметтік ұйымдарға шұғыл әрекет етудің 24 сағаттық жүйесіне көшуге бұйрық берді. Сонымен қоса қауіпті вирусқа тосқауыл қою үшін 25 миллион доллар бөлу туралы шешім қабылданды. Президент сондай-ақ халықты бетпердемен жеткілікті дәрежеде қамтамасыз ету мәселесі жуық арада шешілетінін айтты. Соңғы мәлімет бойынша таңғы шық елінде науқастардың саны 4800-ден асып кетті. Тегу қаласы мен Кёнсан провинциясында індеттің таралуы өзінің шегіне жетті деп ойлаймын. Қазір қауіпті кеселмен бүкіл ел жұмыла күресіп жатыр. Орталық басқару штабымен бірге індетті толық жеңгенше барлық мемлекеттік органдар 24 сағат бойы әрекет етуге дайын болуы қажет. Коронавирусты жұқтырғандар Иранда да көп. Олардың саны 1500-нан асады. 66-сы көз жұмған. Науқастар арасында парламенттің 23 депутаты бар. Одан бөлек дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының осы Ирандағы бөлімшесінің қызметкері де індетті жұқтырған. Енді Ислам Республикасы Ресейден гуманитарлық көмек сұрап отыр. Бұған дейін Тегеранға Франция, Германия мен Ұлыбритания 5 миллион евро бөліп қол ұшын созған. Сонымен қоса мұнда зертханалық сараптамаға қажетті жабдық пен қорғаныс құралдары тиелген ұшақты жөнелткен.
Ал Қытайға келетін болсақ, мұнда керісінше коронавирусты жұқтырудың жаңа деректері күрт азайған. Сондықтан ауру ошағы Ухань қаласында шұғыл салынған ауруханалардың бірі жабылған. Жағымды жаңалықтар демекші, мамандар Қытайда экологиялық жағдайдың жақсарғанын айтады. Оны НАСА және Еуропаның ғарыш агенттігінің түсірген суреттері айғақтайды. Себебі эпидемияға байланысты көптеген зауыттар өндіріс уақытша тоқтатқан. Салдарынан ауаға бөлінетін азот диоксидінің көлемі азайған. Бұл ең алдымен ауру ошағы Ухань қаласында байқалса керек. Әнуарбек, менде бар ақпарат осы. Сөз өзіңізде. Ақпарыңа рахмет.